Балаларды қорғау күнінде орай Оралда жаңа мұрал ашылды. Еріктілер қалалықтардың қолдауымен жүзеге асырылған жобаны салуға екі аптадан аса уақыт жұмсапты. Айнұр Төлеуғалиқызының репортажында. Қонаев көшесі 6-шы мекенжайдағы үйдің қабырғасына салынған бұл әдемі көрініс атананың құшағында бақыттан шаттанған сәбидің күлкісін бейнелейді. Махаббат аты берілген бұл мұрал суретші Дария Полишук пен Максим Будаевтың туындысы. Байтерек мүмкіндігі шектеулі бағаларға осындай үлкен сыйлық сыйлаватырқ. Бағаларымыз бақытты болсын, ешқашан ауырмасын. Енді барлық бағаларға атананың қамқорлығы керек. Атананың қамқорлығымен баланың бәрі бақытты болады. Барлық халыққа, Орал халқына үлкен рахмет, осылай бізді қолдап, осындай үлкен мұрал салуға көмектескендер үшін. Балаларды қорғау күніне орай ашылған бұл мұралды қалалықтар өте керемет бастама деп бағалайды. Және осы күні Бәйтерек қоғамдық бірлестігінің мүмкіндігі шектеулі балаларына арнап, еріктілер сурет салуға арналған құралдарды сыйға тарту етті. Ал суретшілер мұндай отбасы құндылығын дәріптейтін туындымен алғаш жұмыс жасағандарын айтады. Балалар біздің болашағымыз ғой. Мұндай көпшілікке ой салатын тақырып қозғалған жоқ. Екі аптадан аса уақыт жұмсалды. Бұл суретке қарап кез келген қала тұрғыны мен қонақтары өзіндік ой алатыны сөзсіз. Балаларымыз бақытты болсын. Ал үлкендер олардың бақыты үшін күрессін. Бақытты бала отбасындағы жылулықты әке мен шешенің ыстық алақан, хам махаббатынан алады. Ал елімізде ерлі-зайыптылардың ажырасуы балаларға деген ыстық сезімнің суына әкеп соғады. Сондықтан бұл мұралдың астарында құнды ой жатқан әрәулет сезінсе екен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.